Құрметті ұстаздар, қымбатты оқушылар, ата-аналар және барша қазақстандықтар! Ақжар ауылдық мәдениет үйі ұжымы сіздерді бүгінгі жарқын да қуанышты айтулы мереке, Білім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар мен оқушылар! Сіздерді 1 қыркүйек, Білім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ұстаздарымызға шығармашылық табыс, оқушыларымызға сәттілік тілейміз. Құрметті ұстаздар, баршаңызды бүгінгі Білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бүгінгі ерекше жайма шуақ күні жақсы көңіл күй, жаңа жетістіктер мен шығармашылық табыс, мықты денсаулық, жаңа бастамаларда тек қана сәттілік тілеймін. Жаңа оқу жылы құтты болсын! Құрметті ауыл тұрғындары, құрметті Бөгетсай орта мектебінің ұстаздары, оқушылар, ата аналар, сіздерді 1 қыркүйек, Білім күнімен құттықтаймын және де мектеп табалдырығын алғашқы аттағалы отырған бүлдіршіндерге сәт сапар тілеймін. Баршаңызға Білім күні құтты болсын! Қайырлы күн, құрметті қазақстандықтар! Баршаңызды бүгінгі 1 қыркүйек, Білім күнімен шын жүректен құттықтаймын және де биылғы мектеп табалдырығын аттап жатқан жас буындарға тек қана сәттілік тілеймін. Алда білімді, ақылды, тек қана Қазақстанның үлкен азамат азаматшалары болып өсе берсін. Және де бүгінгі Білім күнімен мұғалімдерімізді құттықтай отырып, тек қана алда толағай табыс тілеймін. Білімді шәкірттеріңіз тек көп болсын. Қайырлы күн, құрметті ұстаздар мен оқушылар! Баршаңызды бүгінгі Білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бүгінгі ерекше жайма шуақ күні жақсы көңіл күй, жаңа жетістіктер мен ашылуларға ұдайы ізденіс, шығармашылық табыс, мықты денсаулық және жаңа бастамаларыңызға тек сәттілік тілеймін. Ізгі тілекпен, Некелті ауылдық мәдениет үйі. Ассалаумағалейкум, құрметті ауылдастар! Баршаңызды 1 қыркүйек, Білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еңбектің ең үлкені – білім алу. Жаңа оқу жылы баршаңызды жаңа жетістіктерге жетелесін. Мектеп табалдырығын алғаш аттаған бүлдіршіндерге сәттілік жолдас болсын. Мереке құтты болсын!